соңғы жылдары елімізде шаңырағы шайқалған отбасылардың саны артқан статистика комитетінің мәліметі бойынша елімізде әрбір үшінші неке ажырасумен аяқталады ажырасқан жағдайда ерлі зайыптылардың арасында мүлік қалай бөлінеді ал егер баспана ипотека ипотекаға деліп, неседе ортақ көлік болсашы, керектерек жобасында әртесі аида боранбай осы сұрақтарды білікті заңгерге қойып көрген бет жүзін көрсетпеуді өтінген ажар есімді мына келіншек ажырасудың алдында тұр бірақ жарымен екі бөлік кетуге мүлікті бөлуге қатысты кейбір сұрақтар кедергі нақтысы ипотекаға алынған ортақ баспаналары әйелдің атына рәсімделген екен екі баланың анасын бұл жағдайда үй қалай бөлінеді несені кім өтейді деген сұрақ мазалайды күйеуім бізді тастап кетті ал ипотека негізі менің рәсімделген болатын енді түсінуімше сот бойынша үй екіге бөлінеді деп тұр енді үй кімге қалады ипотеканы кім төлейді сол маған қазір мүлде түсініксіз болып тұр заңгер бағдат Амандосылы мүлік бөлу мәселесі күрделі дейді дегенмен неке және отбасы кодексі бойынша ерлі зайыптылардың заңды негеге тұрған сәттен бастап алынған кез келген мүлкі тіпті депозиттегі қаражаты ортақ болып есептеледі демек ажырасу кезінде тен дей екіге бөлінеді бірақ ортақтасатын тағы бір нәрсе ол қарыз мәселен ерлі зайыптылардың ипотекалық несиесі ортақ қарыз болып саналады ипотекадағы үйді ерлі зайыптылардың біреуі төлеп иә yeah? екі жыл қалсын бір жыл қалсын үш ай қалсын сондай ә, оқиға болса онда үйдің үлесі елу де елу болып анықталады бірақ мына ипотекаға төленген сомалар бар ғой неке бұзылғаннан кейін сол сомалардың жартысын мына екінші ә, зайыбынан немесе жұбайынан өндіруге толық құқығы бар демек ипотека кімнің атында болса сол адам қарызды төлейді баспана соның атында қалады егер зайыбы үйді бөліске салу туралы талап арызбен сотқа жүгінсе үйдің үлесі де қарызы да теңдей бөлінеді заңгердің айтуы бойынша сотқа мүлікті бөлу туралы арыз бен ажырасқан сәттен бастап үш жыл ішінде жүгіну қажет заң бойынша жылжитын жылжымайтын мүліктен бөлік үйдегі жиһаз бен қасыққа дейін бөліп алуға болады екен бірақ таласқа түспейтін дүниелер де бар ортақ балаларының киім кешектері заттары бір бірінің ерлі зайыптылардың заттары егер олар қымбат заттар болатын болса ол ортақ мүлік болып саналады және ортақ мүлікке мысалға ерлі зайыптылардың біреуі дар сыйға тарту шарты арқылы алынса ол да ортақ мүлік болып танылмайды көлікке де талап сондай тіпті ажырасқаннан кейін көлікті жұбайына айтпай сатып жіберген болса да қаражатты өндіріп алуға әбден болады екен бірақ заңгер бұндай дау алдын алған дұрыс дейді ол үшін неке шартын жасауға кеңес береді нотариусқа барып некелік шартты жасаған дұрыс ол жерде нақты көрсетесіз неке кезінде мынандай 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 мүліктер алса ол менікі мынандай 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 мүліктер алса сенікі деп нақтылайсыз болды болашақта некеңіз бұзылып ататын болса ортақ мүлікті бөлу деген дау туындамайды ресми түрде ерлі зайыпты болсаңыздар қандай мүлік алынбасын екеулеріңіздің біреулеріңіздің аттарына рәсімдеген дұрыс үшінші тұлғалардың аттарына рәсімдеудің қажеті жоқ сонымен ажырасқаннан кейін ортақ мүлікті бөлу үшін қандай қадамдар жасалады бірінші ортақ мүлік бары туралы ақпарат жинау керек екінші мүліктердің құжаттарын мемлекеттік мекемелерден сұратуға жет. үшінші құжаттарды алғаннан кейін бағалау компаниясының қызметіне жүгінген дұрыс олар мүліктің нарықтағы құнын анықтап есеп қисабын жүргізіп береді ал ортақ мүлікті бөлуге қатысты даулар сот тәртібімен қаралып шешіледі